Қоқыстан арылмай, өмірің тазармайды. Үйімізді, жұмыс орнымызды қаншалықты апта сайын жинастырып, артық қоқыстан арылтып, тазалық жүргізсек, соншалықты жан дүние әлемі де тазалау процесін жиі жасап отыру керек. Үйді шаң басса, бірден көзге көрінеді ғой, ал жүректі шам басқанын қалай байқаймыз? Жүрегімізге салмақ салып, тұрған реніш пен өкпеден қалай арыламыз? Алда осы сұрақтардың барлығына жауап аласың. Ал қазір айналаңның тазалығына жақсылап мән бер. Жапондық Мари Кондо есімді қыз ойлап тапқан тазалық техникасы әлемдік деңгейде үлкен танымалдылыққа ие болды. Бұл әдістің әлем бойынша көптеген адамға көмегі тиіп, пайдасы болғандықтан, халық бірінен бірі естіп, зерттеп, оқып, біліп қолдана бастады. Ал енді дәл осы әдісті қалай пайдаланамыз? Оны дұрыс қолданудың жолдары қандай? Бәрімізге белгілі, әр аптаның сенбі-жексенбісін әйелдер қауымы көбінесе тазалық күні ретінде қабылдаймыз. Отбасымызбен бірге үйді, ауланы жинауға кірісеміз. Кір-қонды жуып, балалардың келер аптада киер киімін реттейміз. Моншаға барып та үлгеруге тырысамыз. Тура солай, бірақ енді заттар мен киім-кешек, үйдегі түрлі ыдыс-аяқ, құрал-саймандарға бір реттеу жүргізіп шығу қажет. Әсіресе әйелдер қауымы ескі, сыймай қалған немесе жыртылған киім болса да, кейін бір керек болады деп сақтап жүреміз. Одан қаласа сөмке, түрлі бояулардың қорабы, әр түрлі түкке қажеті жоқ заттар да үйіліп жатады. Тазалық осы жерден басталады. Керек емес, енді сен ешқашан кимейтін, жыртылған, бірақ тігіп аламын деп ниеттеніп жүргеніңе біраз болған киімдерді арықтағанда киемін, салмақ қосқанда киемін деп сақтай бергеннің бәрін тастау керек. Себебі ескіден арылмай, орнына жаңа керекті дүниенің келуі екіталай екен. Немесе ішіңдегі жыртық емес, сен өзің кимегенмен жалпы киюге жарайтын киімнің бәрін жинап, жақсылық жолында дұрыс ниетпен мұқтаж жандарға садақа ретінде берген құп болады. Бұл үшін қазір мешітте арнайы жәшіктер қойылған. Аталған іс мұқтаж отбасыларға көмек, ал өзің мен отбасың үшін мол сауап болар еді. Осындай реттілікті жұмыс орның мен жеке кабинетің, көлігіңе де жаса. Әсіресе әйелдер қауымы қол сөмкемізге де ерекше мән беру жөн. Ондағы қажетсіз заттарды іріктеп қоқысқа тастау керек. Әйтеуір бір керегі болар деген оймен көтеріп жүрген құжаттарды үйдегі орнына қой. Әлде қашан таусылған ерін далабы енді қажет емес. Қазір сөмкеңді ашып көрші. Міндетті түрде саған мүлде қажет емес бір-екі нәрсе табылады. Әйел адамның көлігі де сөмке сияқты. Бірнеше жыл бұрынғы визиткалар, қажетсіз чек қағазды, жарамдылық мерзімі әлде қашан аяқталған жеңілдік дисконт картасы, балалар жемей тастап кеткен тәттілер де қуыс-қуыста жатқан шығар. Егер көлігің болса, оны да бір автоспаға барып, толық тексеруден өткізсең артықтық етпейді. Одан кейін тағы да мән беретін құрал – телефон. Оның ішінде де қажеті жоқ адамдардың нөмірін, Инстаграм желісіне тек жағымсыз жаңалық тарқататын аккаунттар, ескі суреттер мен пайдасыз видео жазбаларды өшіріп, миға тыныштық сыйла. Әлеуметтік желіні тек пайдалы іске қолдан, маңызы жоқ өсек аяңы көп чаттардан шығып кет. Әсіресе Мари Кондо техникасы сынған, бүлінген, ескі-құсқы нәрселерден арылуға кеңес береді. Ас үйде қолданбайтын ыдыстар, шеті кертіліп кеткен тәрелке, өтпей қалған пышақ, ал боянатын айнаның алдында бос опаның қорабы,
қолданбайтын әтір, крем тағы басқа орын алып тұрған заттарды қоқысқа тастап бір тазартып ал. Себебі артық заттардың барлығы да сенің өзіңе онсыз да жетпей жүрген энергияңды шығындайды. Қажетсіз затты көрген сайын жағымсыз эмоция, осыны бір реттеу керек еді деген ой мидың бір бұрышынан кетпей тұрып алады. Осылай материалдық тұрғыдан тазарып алған соң жан дүние тазалығына көшеміз. Жан дүниеміздің тазалығына үй жинап бастаған сәттен-ақ кірісіп кетуге әбден болады. Мысалы біздер, қыз-келіншектер қауымы, үй жинағанда музыка қойып қоюға әуеспіз. Біздің бір кеңесіміз, үй жинаған сәтіңде пайдалы насихат не болмаса саған қажетті тақырыптағы лекцияны қойып қой. Әрқашан жақсы ойлайық, әрі сол жағымды ой мен позитив көңіл күйде ішкі әлемімізді де таза ұстайық. Осы секілді пайдасы бар техниканы адам жақсылыққа қолданады, немесе жамандыққа қолданады. Мысалы, шөптің сиыр сүтке айналдырса, жылан уға айналдырады. Қазақтың мақалында айтылғандай, ара бал жинаған жерден жылан у жинайды. Сондықтан алып жатқан білімімізді пайдалы іске бағыттау өз қолымызда. Дәл бүгіннен бастап айналамыздағы ұнатпай жүрген адамдарымызды бірден жақсы көріп кету мүмкін емес шығар. Дегенмен, Алла ризалығы үшін әлгі туысқанымызбен, не көршімізбен, не әріптесімізбен арамызды реттегіміз келді де, ары қарай Алла өзі реттейді. Бастысы, сен әуелі ниетіңді дұрыстап, алғашқы қадамыңды жаса. Әр адамның жан дүниесі кіршіксіз таза екен. Әлде өкпе, реніш пен өкінішке тұнып тұрған көзінен, сөзінен, кейде тіпті жүзінен байқауға болады. Адамды сыртқы бет әлпетіне қарап бағалауға болмайды десек те, өзінің ішкі әлеміне деген құрметі сыртынан бастап хабар беріп тұратын нәзік жандылар да бар екенін жасырын емес қой. Барынша әдемі күйініп, күлімдеп жүруге, айналамызға шуақ шашуға барымызды салайық. Біздікі ниетімізді дұрыстап, қолымыздан келетін шаруаға кірісу. Қалғанын Құдайға тапсырайық. Аллаға тапсырылған іс міндетті түрде қайырлы болады. Кейбірімізде кездесетін бір қателік, Алланың разылығынан гөрі адамның разылығын бірінші орынға қоюымыз. Анау не дейді, мынау не деп ойлап қалады, деп қате дүниелерді, тіпті күнәлі істерге жол беріп те қоямыз. Мәселен, пәленше үйге келгенде алдына арақ қоймаса өкпелейді ғой. Сыныптасым келгенде бір сыра ішпесем болмай ма? Сияқты сылтауларымыз болуы ғажап емес. Осындай әрекеттер адам ризашылығын іздеуге жатады. Әлбетте кісінің көңілі өте маңызды, бірақ сол ісің Аллаға ұнар ма еді? Мәселе осында. Бұл алкоголь қойылған жердің бәрін астан-кестен қыл деген сөз емес. Мұсылман көркем мінез егесі. Саған ұнамсыз іс көрсең, сыпайы ғана ескерт. Сені тыңдайтын болса, әлгі танысыңның түзелуін сұрап, сыртынан дұға қыл. Егер бәрін дұрыс істеген болсаң, әуелгіде саған ренжіп араласпай кеткен адамыңның өзі уақыт өте келе сенікі дұрыс екенін мойындайды. Өйткені сен Құдайға ұнайтын іс қылдың. Ал әлгі адамның жүрегі де Алланың қолында ғой. Ислам діні адамдар арасында бүлік салушыны, қаталдықты жақтамайды. Тіпті біреуді намаз оқы деп ұрысуға да құптамайды. Кітаптың әуелгі бөлімдерінде айтқанымыздай, дүние ісінде өзімізден кейінгілерге қарап, шүкіршілігімізді арттырсақ, енді дін ісінде керісінше өзімізден алдыңғыларға қарап бағыт алуымыз
өзімізді қамшылап қуаттауымыз керек еді. Ол қалай? Пәлен құрбым арабша Құран оқып үйреніп алды. Мен әлі Құранды түп нұсқадан оқи алмаймын. Түгенше ас дайындап бастағанда міндетті түрде бисмилля деп айтады екен. Мен үнем ұмытып кетемін деген секілді жақсы ісін байқап, бой түзеу өте пайдалы. Дүние ісінде шүкір мен қанағатымызды артып, дін ісінде иманымызды қуаттау көбейген сайын жүрегіміз тыныштала түседі. Оған еш күмәнің болмасын. Осы әрекеттерді ескеру жанымыздың тазалығын сақтауға көмегін тигізіп, жігерімізді жани түседі.